Қыздар, бәріне сәлем. Сіздерге бүгін ресторандарда жасалынатын хрустящий баклажанның рецептімен бөліскім келіп тұр. Қонақ күткенге қойсаңызда өте әдемі, өте дәмді салаттардың бірі. Ал енді жасалу жолына кірісейік. Ең алдымен бізге баклажан қажет. Менде бұл жерде бір порцияға арналған. Егерде 2-3 порция керек болса, осыны 2-3 есе қылып жасайсыздар. Ең алдымен баклажанды турап аламыз. Өздеріңіздің қалауларыңызша үлкен немесе кіші кубиктарға турасаңыздар болады. Және де оны тұзды суға 5-10 минутқа салып аламыз, крахмалы кеткенше. Әзірше біз микс салатын жасаймыз. Менде бұл жерде руккола, лола роза және лист салата. Немесе жалғыз лист салатамен де жасасаңыздар болады. Барлығын жақсылап араластырамыз. Одан кейін барып 2 дана помидор керек болады. Соның барлығын бір мискаға жинаймыз. Ал мына жерде баклажандарды алып крахмалға саламыз. Баклажанды осылайдан крахмалға аунатып аласыздар. Одан кейін барып майға жақсылап тұрып қуырып аласыздар. Мына жерде менің қосып жатқан соусым кисло-сладкий соус. Магазиндерден, супермаркеттерден таба аласыздар. Және де жаңағы қуырған баклажандарымызды саламыз. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Астына, үстіне барлығын араластырамыз. Жаңағы кисло-сладкий соус барлық жеріне тиюі қажет. Тарелкаға орналастырып салғаннан кейін бетіне творожный сыр саламыз. Және де ең соңғы штрих бізде осындай бальзамический соус. Осылайынан бетіне әдемілеп, әрлеп шығасыздар. Міне осымен дайын. Міндетті түрде менің YouTube арнама тіркеліп алыңыздар. Осы жақта сіздерге өте керемет рецепттермен бөлісетін боламын. Егер де қалауларыңыз бойынша бетіне кунжут сепсеңіздер де болады. Өте дәмді салаттың рецептімен сіздермен бөлісіп отырмын. Келесі кездескенше.